армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Той тойлау емес, денсаулықты ойлау маңызды. Талдықорғанда соңғы екі аптада карантинге қарамастан той жасаған 8 отбасы анықталған. Миллионға жуық айыппұл салынды. Өзінің денсаулығына қауіп және де өзінің қонақтарына қауіп төндіріп отыр. Ерекше өнер, тың туынды. Талдықорғанда тұрғын үй қабырғасына індетпен күрестегі батырлар бейнесі салынды. Елімізде соңғы 7 айдың қорытындысы бойынша құрылыс материалдардың сатып алу әулеті біршама қысқарған. Отандық өндірушілер қолдауымен жүзеге асырылатын бастамаға жыл сайын 1 триллион теңге бөлінсе, биыл бұл қаржы екі есеге артты. Десе де сауда нарығында алғашқы жарты жылдықта оң көрсеткіштер байқалмайды. Карантин салдарынан 800 мыңнан аса кәсіпкерлік субъектілері шығынға ұшыраған. Олар сауда, туризм қызметтерін көрсету мен қоғамдық тамақтану нысандары. Әсіресе Маңғыстау, Жамбыл, солтүстік Қазақстан облыстарында бұл компания жұмысы құлдыраған. Тесінше өңірлерде табысынан айырылғандар қатары да артты. Еңбекпен қамтылған азаматтардың қысқартылуы бойынша Түркістан, Қызылорда облысы мен Шымкент қаласы алғашқылар қатарында. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы мәлімдеді. Абылай Мырзахметовтің ақпарынша, қазіргі таңда кәсіпкерлікті қолдаудың кешенді шаралары қолға алынды. Облыста жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 977 жоба бар. Оған бюджеттен 109 миллиард теңге бөлінген. Бүгінде 95% іске асырылды. Бағдарлама аясында атқарылып жатқан жұмыстарды жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы таныстырды. Маржан Мұратқызы баспасөз мәслихатында жаппай кәсіпкерлікті дамыту жобасымен жасалып жатқан жұмыстарды баяндады. Айтуынша, жұмыссыздар еңбек бағдарламасы аясында еңбекке тартылып нәпақасын тауып отыр. Ал өз кәсібін ашамын деген азаматтарға бағдарлама аясында 4 бағыт қарастырылған. Несиелік жеңілдіктер де бар дейді. Алматы облысы бойынша 46 мың жұмыс орнын ашу керек болсақ, бүгінгі күнге біз 30 мың жұмыс орнын немесе өзіміздің жоспарлаған межемізден 70-ке жуық пайызымызды жылдың ортасына қарай уже орындап отырмыз. Және де бұл жерде аса көңіл аударылатын ол тұрақты орындары, тек уақытша ғана емес, тұрақты жұмыс орындары. Осы тұрақты жұмыс орындарынан да бүгін біз 40%-дан аса өзіміздің межемізді орындап отырмыз. Ары қарай да бұл жұмысты күшейтіп, ары қарай да бағдарламаның беріп отырған барлық мүмкіндіктерін қолдануымыз керек. Елдегі эпидемиологиялық жағдайға тоқталсақ, Қазақстанда өткен тәулікте 980 адам коронавирус жұқтырғаны белгілі болды. Оның ішінде 502 адамның клиникалық белгілері жоқ. Жалпы қауіпті індетке шалдыққандар саны 97 мыңға жуық. Қазір олар қажетті ем шараларын алып жатыр. 70 мыңнан аса науқас бұл дерттен сауығып шықса, 1058 адам көз жұмған. Той тыйылар емес, эпидемиологиялық ахуалды ескермей жақындарының басын қауіпке тігетіндер көп. Мәселен, бір ғана Талдықорғанда екі апта ішінде 8 жағдай тіркелген. Олардың барлығы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Мына видео осыдан дәл екі күн бұрын түсірліпті. Қала сыртындағы Құрманов көшесіндегі шағын қыз ұзату тойы басталар сәт. Жергілікті мамандарға жеткен хабарлама бойынша сес қызметкерлері айтылған жерге жедел келіп тойды тоқтатқан. Ұйымдастырылған қыз ұзату шарасын анықталып, мониторинг топпен сол жерде түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, карантин режимін бұзған үшін жаңа той иесіне 83340 теңгеге айыппұл салынып, жаңа тойға барушылар, сол жерде қонақтардың бәрі таратылып, сол жерде түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Тығылып той тойламақ болғандар видеосы әлеуметтік желіге де жүктелді. Нәтижесінде жазылған пікірлер де саналуан. Бірі мұндай жиын тойды тоқтату қажеттігін жазса, енді бірі тойдың болғаны дұрыс деген пікірде. Той жасауға болмайды деді ме? Заңға бағын, той менен поқырын құртып жатыр. Заңға бағын, ертең біреу өлсе, үкімет, дәрігер кінәлі дейсіндер. Дұрыс, осындай той думан жиын арқасына қаншама адам ауырып жатыр. Жұмыспен, бірақ та артық кетіп жатырсыз. Мә, ужас, мына түсіріп тұрған адамның ниеті арам адам екен. Баланың қуанышын көріп қалдың ба? Бірін-бірі аңдыған заман. Масқара.
Қолдарына телефондарын алып, бірін-бірі аңдыған заман болды ғой. Жалпы елде қауіпсіздік үшін қабылданған талапқа бағынбай, той жасаушылар тоқтамай тұр. Талдықорған қаласы бойынша 8 оқиға анықталды. Оның жетеуі қыз ұзату мен құдалық болса, біреуі туған күн. Мерейтойларды өткізу директорлары бұл жерде 30-дан астам 50-100-ге дейін адамдар шақырылған фактілері тіркеліп отыр. Бәріне қатысты адам протоколдар толтырылып, әкімшілік жауапқа тартылды ол кісілер. 2020 жыл мобильдік топ Сазка мейрамханасы Бусаков көшесі. Рұқсатсыз той тойлау өңір аймақтарында да анықталды. Тіпті мейрамханада мерекелік кеш ұйымдастырғандарда кезікті. Мұндай шара Панфилов ауданы Жаркент қаласында болды. Сондай-ақ Райымбек ауданында да келін түсіріп, құда күткен азаматтар анықталды. Нәтижесінде карантин талаптарына бағынбағаны үшін айыппұл арқалады. Өзінің денсаулығына қауіп және де өзінің қонақтарына қауіп төндіріп отыр. Бұл жерде біз халықты осындай шараларды кейінгіге шегіртіп, басқа уақытта өткізгенді шақырамыз. Той қазақтың қазынасы, алайда тәжді тажал жаханды әбігерге салған тұста ұлт қазынасына айналған жиынды уақытша тоқтатқан жөн дейді мамандар. Ал халық болса, ұят болады мен құдай сақтасынан аса алмай жүр. Жақындары үшін жауапты екенін ескермейді. Той тойлап, дүбірлетіп жүргенде вирустың өкпеге түсіп, артық қайғылы оқиғаға ұласуы мүмкін екенін әркім ұмытпағаны абзал. Меруерт Қыдырбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Қапшағайдағы демалыс орындары карантинге қарамастан жұмыс істеп тұр. Шаһардағы 175 нысанның 80-нен астамы арнайы рұқсат алған. Еліміздің бас санитар дәрігері бекіткен қаулысындағы талаптармен жұмыстарын жалғастыруда. Әр нысан кіреберісінде дезинфекциялық туннель, антисептик пен қызу өлшейтін құрылғылар орнатылды. Арақашықтық сақтаулы кезекші медицина қызметкерлері бар. Мұнан бөлек, әр демалыс аймағында адамдар саны шектеулі, 30 адамнан артық қабылдамайды. Аталған талаптардың сақталуы, сақталмауын арнайы мониторингтік топ тексереді. Айта кетейік, Қапшағайда шомылу маусымы басталғалы 150 мың адам тынығып қайтқан. Ежедневно проводит мониторинговые мероприятия на соблюдение алгоритма карантинных мероприятий. Жұмыс істеп тұрған демалыс орындар күнде тексеріледі, талаптар бақыланады. Ал қаладағы хауыздар, жағажайлар мен жабайы жағалаулар Қазақстан Республикасының бас санитары қаулысымен жабық тұр. Жұмысын тоқтатқан аумақтар эпидемиологиялық ахуал тұрақталысымен бірден жұмыстарын бастайтын болады. Жасыл ел еріктілері медициналық қорғаныш құралдарын таратты. Талдықорғанда штаб мүшелері адам көп шоғырланатын алаңға барып, қалаға тұрғындарына 500 медициналық бетперде, қолғап пен антисептик үлестірді. Акцияға атсалысқан 30 ерікті қауіпті індетке қатысты профилактикалық түсіндіру жұмыстарында жүргізді. Сонымен қатар жастар қала тұрғындарын тәртіп талаптары мен санитарлық ережелерді естен шығармауға шақырды. Жалпы аталмыш науқан облыстың барлық аудан қаласында жалғасуда. Жасыл ел еңбек жасақтары осы аптада 1000 медициналық қорғаныш құралдарын таратқан. Шарамыздың басты мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау. Осы бүкіл әлемді жаулаған індетке байланысты бетперде, 100 қолғап және де 100 парақшалар және антисептиктер тараттық. Жалпы халыққа деген осындай қыстау кезеңде әйтеуір кішкене осын септігін тигізсек деген мақсатта осындай шараны ұйымдастырып отырмыз. Бүгінгі статистикаға сүйенсек, әлемде 19 миллион 200 мың адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 12 миллион 400 мың адам айығып шыққан. 714 мың адам көз жұмыпты. Оңтүстік Кореяда биологтар коронавирусқа қарсы вакцина ойлап тапты. Ол инъекция арқылы емес, мұрынға себу арқылы қабылданатын спрей. Препарат тышқандарға салынып, сынақтан өткен. Бір дозамен вакциналанған тышқандар инфекциядан толығымен қорғалды. Салмақ жоғалту, өлім болған жоқ. Және мұрынға, ми, өкпеге және бүйрекке вирус түскен жоқ, деді ғалымдар. Препарат 19 тышқанға салынып, сынақтан өтті. Клиникалық зерттеулер әлі жасалған жоқ.
Нью-Йорктың Таймс-сквер алаңында наразы халық ереуілге шықты. Америкалықтар үкметтен жұмыссыздық үшін жәрдемақы мен медициналық көмек беруді талап етеді. Мұнда напақасынан айырылған тұрғындарға апта сайын берілетін $600 федералды көмек тоқтатылыпты. Сондықтан халық заңды қайта қарастыруды талап етіп отыр. Айта кетейік, қазір аймақта жұмыссыздық мәселесі өзекті. Бүгінде ақшта қызмет көрсету саласында шамамен 18 миллион адам жұмысынан айырылып отыр. Францияның оңтүстігінде орман өртеніп, 22 адам жарақат алды. 3000-ға жуық адам шұғыл түрде эвакуацияланды. Өрт Буш-де-Рон департаментіндегі Мартик қаласы маңындағы орманнан шыққан. Желден жалын тез тарап, елді мекендерге қауіп төндірген. Апат аймағында тас жолдар жабылып, бірқатар жазғы демалыс орнынан саяхатшылар теңіз арқылы эвакуацияланды. Тілсіз жаумен күреске 2000-ға жуық өрт сөндіруші жұмылдырылып, жалынның басым бөлігі өшірілді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Облыста Абай күнін мерекелеу басталды. Айтулы дата шеңберінде бас ақынның қара сөздері тұрғындар назарына ұсынылды. Талдықорғандықтар тағылымды шығармаларды ашық аспан астында тыңдады. Жастарға қызмет көрсету орталық алаңында үлкен экран қойылып, келушілер тегін тамашалады. Жалпы шара Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Мақсаты ақын мұрасын дәріптеу. Осы жерде қызметкерлеріміз отырады, сағат 11-ге дейін қосылып тұрады. 9-дан 11-ге дейін Абай атамыздың қара сөзі, 45 қара сөзі айтылады, көрсетіледі. 30 адамнан артық жиналуға болмайды, маска талабы әрине сақталынады. Дәрігерлерге құрмет, Талдықорғанда жас суретші тұрғын үй қабырғасына арт сурет салып жатыр. Онда батылдықты паш етер бас кейіпкерлер бейнеленген. Бірі бүгінгінің батырлары дәрігерлер. Бұл эскизінің авторы Еркеғали Иманғали. Ол бала кезінен сурет салуға әуес. Бойындағы тұтамдай талантын арнайы оқу орнында ұштады. Дизайнер мамандығын меңгерді. Қазір жасы 24-те. Қабырғаға сурет салғанды жаны қалайды. Тәжірибе жинап келеді. Бүгінге дейін бірнеше мұрал салыпты. Бірақ бұл Талдықорғандағы тұңғыш ірі жобасы. Біздің дәрігерлерді қолдау мақсатында жасалып отыр. Жаңағы көріп жатырмыз, жан жақтан дәрігерлер ұйқы көрмей, үй көрмей, сол жақта больницада өмірлерін сүріп, қазіргі басталғалы бері ана наурыз айынан бастап, соларға қолдау деген бір елдің есінде мәңгі басынайына қалатындай қылып, сондай оймен жасалған. Ерекше туынды Жетісу шағын ауданындағы Назарбаев көшесі 122-ші үйде боялуда. Мұнда 5 кейіпкер бейнеленген. Оның 4-еуі әлемді құтқарған мультфильм кейіпкерлері. Темір адам, Капитан Америка, Бэтмен, Өрмекші адам. Бүкіл әлемге танымал комикстарға дәрігерлер де қосылды. Өйткен олар бүгінгі күннің батырлары. Ақ халаттылар еңбегін қазір еңбектеген баладан еңкейген кәріге дейін бағалайды. Әрбір өткендер көріп, осы кезінде осылай елбасына түскен індетті, соң медиктердің қызметін еске алып, ол кісілерге ризамыз, бүткіл халық риза шығар. Енді күндіз-түні шапқылап қызмет етіп жатыр. Еліміздің, халқы, жұртымыздың амандығына. Енді ол кісілерге басымыз дейміз. Әдемі салынған сурет, геройлар мультиктан болған. Енді оның ішінде дәрігерлер шықты. Содан коронавирус деген ауру шығып, содан бізге дәрігерлер көмектесіп жатыр. Бұл мұраларды салуға жастар өздері ниет білдірген. Сұныстарын облыстық рухани жаңғыру орталығы қолдады. Жетісу арт деп аталатын жоба негізінде қылғалам шеберін қажетті техника, бояу заттарымен қамтыды. Жалпы бұған 100-ден астам құтыдағы бояу жұмсалған. Рухани жаңғыру жобалық офисі қала бойынша 5 арт объект салуды жоспарлап отырмыз. Бүгін бастапқы біріншісін бастадық. Ендігі кезекте әлі 3 объектіміз бар. Олардың бір-екеуін айтып өтейін. Ол жаңағы Абай атамыздың 175 жылдығына бір графитиміз бар, және де Әл-Фараби атамыз 1150 жылдығына графитиміз бар, арналған. Жалпы шаһарда бұған дейін 4 мұрал салынған. Олардың дені елдегі айтулы датамен танымал тұлғаларға арналды. Алғашқылары 2015 жылы салынып, қазір қала көркін келтіріп, тарихты насихаттап тұр. Мадина Берқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Облыста алдағы демалыс күндері ауа температурасы көтеріледі. Сынап бағанасы ертең Талдықорғанда 30-35 градусты көрсетуі тиіс дейді синоптиктер. Сондай-ақ жексенбі жаңбырлы болуы мүмкін. Ал алдағы аптада сынап бағаны төмендеп, жұмаға дейін күн бұлтты болады. Жаңбыр жауады.
Саптаға дейін ауа температуралары күндізгі аздап төмендейді. 30-35 градус, кей жерлерде 27 градус жылы. Түнгі температуралар төмендейді 15-20, кей жерлерде 12 градус жылы болады. Жауын шашынды болады келесі апта. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше.